Осы орайда жаңа жылдың бірінші күнінен нарықта бірқатар тауарлар мен қызмет түріне реттеу тоқтатылды, яғни олардың бағасы еркін айналымда. Тек әлеуметтік маңыздағы төрт сала бойынша реттеу қалады. Олар газ бен электр энергиясымен жабдықтау, темір жол арқылы жүк тасымалдау және әуежай саласындағы бірқатар қызмет. Бұл мақсаттар кәсіпкерлік кодексте айқындалған. Бағаны реттеу тоқтатуда экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының сарапшылары ұсынған. Мамандардың айтуынша, бағаны негізсіз көтеру болмайды. Заңға бағынбағандарға антимонополиялық құралдар арқылы жаза қолданылады. Ол деген былай қарағанда жұмсақ құралдар сияқты, бірақ өте нақты. Штрафтар өте үлкен, 5% штраф алынады, бүкіл доходтың бәрін енді қазынаға кетеді.